Мейірімге мұқтаж уақытта үлкен кішінің бір-біріне ізет көрсетуі, сәлемдесуінің өзін егіске балайтындар аз емес. Бүгінде Сүйінбай атындағы орта мектебінің Жаслан оқушы жастар ұйымының мүшелерінен құралған Сүйінбай еріктілері волонтерлар клубы жақсылықтың жібін үзбе атты тақырыпта ауыл тұрғындарының қамын ойлап, көшеде тегін бетперделер тарату ашық акциясын ұйымдастырды. Ауыл тұрғындары ризашылықтарын білдіріп, жас еріктілерге зор алғыстарын айтты. Қарлығаштың қанатымен су сепкендей жасаған бұл кішкентай жақсы іс жүректерге жылу сылап, сауапты амалға жол ашты. Аз да болса, аурудың алдын алуға бір қадам жасаған жастар көптің алғысына бөленіп, жігерленіп қайтты. Айналасындағыларға әрдайым қамқорлық танытып жүретін еріктілердің бұл қоғамда алар орны ерек. Ендеше жақсылық жасап жарысайық.